Қызылжар ауданының аграрийлері өткен жылдан сабақ алып, биыл танап басына техникаларын ертерек шығарып, облыс бойынша дәнді дақылдарды бастыру көрсеткіші бойынша алда келеді. Оған қоса біраз шаруалар ескі астық кептіргіш қондырғыларын қуаттылығы күшісіне алмастырған. Жалпы алғанда үстіміздегі ай жайма шуақ күндерге сараң болмаса, Қызылжар ауданының агроқұрылымдары гектарынан 18, тіпті 35 центнер өнім алуымыз мүмкін деп болжап отыр. Бұл Қызылжар ауданы Петерфельд селолық округіне қарасты Ер Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің дәнді дақылдарға бөлінген алқаптары. Биыл мұндағылар арпаны ертерек құлатуға кірісті. Осы күні жұмысшылар барлығы 978 гектар алқаптың 85% дестеге түсіріп үлгерген. Мұнымен қоса Ер Агро серіктестігі көктемде 5600-ден астам гектарға бидайдың 10-36 және шортанды 95 сұрыптарын сіңіріпті. Диқандар сары алтынды құлату жұмыстарын қыркүйектің 2-сінен бастады. Агроқұрылым жетекшісі Анатолий Усолкин биыл дәнді дақылдардың шығымдылығы жақсы дейді. На полях работают 4 жатки. Дәнді дақылдарды 4 комбаймен 4 кеселегіш құлатуда. Биылғы маусымда гектарынан 17-19 центнер өнім алу ойымызда бар. Жауапты науқанға жұмыс күші, техника жанар жағармай жеткілікті. Еңбеккерлерге ай сайын 93 000 теңге төлеймін. Компанияда 11 комбайн, өнімділігі жоғары 3 кешен бар. Жақында жаңа астық кептіргіш сатып алдым. Биыл молодое жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де өткен жылдағы болған жағдайдан сабақ алып, биыл ескі астық кептіргіш қондырғыларын қуаттылығы күштісіне алмастырған көрінеді. Серіктестік башысы Вадим Эрнестің айтуынша, бұл өнімді дер кезінде кептіріп, сары алтынды шашау шығармай жинап алуға мүмкіндік береді. Диқандар бидайдың ылғалдығы 14%-дан аспайды, бастырып кептіруге болады дейді. В данный момент комбайны убирают урожай. Осы жылы 2000 гектарға бидай арпасында дәнді дақылдарды септік. Жауапты науқанға 30 жұмысшы тартылды. Егінді 20-дан астам техника жинауда. Биыл бидайдың ылғалдылығы онша жоғары емес. Бекітілген нормадан аспайды. Сәйкесінше көп шығынға батпаймыз. Ауа райы оң қабақ танытса, бұл шаруаны 2 аптаның ішінде аяқтауды жоспарлаудамыз. Жалпы Қызылжар ауданы бойынша жазғы егістікке 203 000 гектар алқап бөлінген. Оның 116 000-ы дәнді дақылдарға тиесілі болса, қазіргі таңда сол аумақтағы өнімнің 20% дестеге түсіріліп, 10%-ға жуығы бастырылды. Біздің аудандағы 650 комбайнның 165-і жоғарғы көлемдегі егін орағына жаңа комбайндар болатын бар. Солардың көмегімен аудан бойынша күніне 6 000 гектарға жуық егіс көлемін бастыруға болады. Егер де қолайлы ауа райы болған жағдайда егін орағын 20-25 күннің ішінде аяқтауға ауданның қауқары бар. Осы күні Қызылжар ауданында егін шаруашылығымен айналысатын 304 шаруашылық бар. Қазір егінді жинау бойынша көш басында сервис Жар, Якорь Агро, Вагулинский серіктестіктер мен Зенченко ИК командиттік серіктестігі келеді. Сағыныш Марқашова, Берік Қасен, Жұлдыз Бекермұханов, муниципалдық телеарна.